Түркістан жұрты белгілі дінтанушы ғалым, профессор Досай Кенжетайдың шығармашылық кешінің куәсі болды. Яссауи тану жолында тоғымды еңбек етіп келе жатқан ғалымның кеші ақын Әбдікерім Манафовтың арнау жырымен ашылды. Шараға арнайы келген қала әкімінің орынбасары Ғани Рысбеков ғалымның бүгінде ең алдыңғы қатарлы философ, ең мықты теологтар қатарында екенін айта келе, қала әкімі Тәжібек Мұсайыптың арнайы құттықтау хатын табыс етті. Елбасының өзі айтты. Біз Қожа Ахмет Яссауи жолымен жүруіміз керек, Абайдың жолымен жүруіміз керек деген сөзді осы Досайдың көп айтып, Қожа Ахмет Яссауи бабамыз туралы көп ой тастағаннан кейін сол кісінің аузынан шықты. Міне содан бері қарай қанша жыл өтті, өздеріңіз білесіздер, өткен айда осы Қазақстан қаласындағы ислам өркениеті атты конференция өтті, ғылыми елбасы бас мүфтиді қабылдады, сол жерде елбасы бас мүфтиге тапсырма берді. Мына біздің елімізде ислам дінінің өзіндік даму мектебі болу керек деп. Ал енді сол жолды бірінші болып салған осы Досай деп айтсақ қателеспейміз. Өйткені осы мектепті бірден бір өзіндік жолы болуына осы біздің Досайдың ғылымы негізінде негіз болады деп өзім ойлаймын. Досай Кенжетайдың мерейтойына орай өткізілген алғашқы шараның этнографиялық орталықта өтуінің өз себебі де жоқ емес. Бұл жайында орталық директоры өз ойын былай өрбітті. Ең бірінші рет осы орталықты елбасыға таныстырған осы Досай Кенжетай тұғын. Сол жерде мен өзім де болдым. Елбасының әрбір сұрағына нық, анық жауап беріп, екеуі пікірталаспен кетіп, осы пікірталаспен, сұрақ-жауаппен кетіп, осы сол мезгілде осы елбасы осының толық жауабына қанағаттанып, кейін осы кісінің Досайдың өмірі өзгерді деп те айтуыма болады. Енді теология саласындағы бірден бір ғалым осы Досай Кенжетай, осыдан 6 ай бұрын әлеуметтік желіде «Зайырлер, қайырлер» деген кітабымды жаздым деп естідім де, сол мезгілде жазып ем осы орталықты соның тұсауын неге кеспеске деп. Содан сәті түсіп, бүгінгі қыркүйек айында қайтадан өзінің жұмыс істеп кеткен жерге Қожа Ахмет Яссауи университетіне жұмысына қайтадан келді. Сол бір емес төрт кітабын тұсауы кесіліп жатыр. Шарада сөз алған қалалық ақсақалдар алқасының төрағасы Жарылқасын Әзіретбергенұлы Досай Тұрсынбайұлының біліміне елбасы тамсанғанын да айтып өтті. Сондықтан Досай деген осындай азамат, елбасыға ақыл айтқан, Қожа Ахмет Яссауиге жаны күйген, сол туралы біраз жерге мәселе көтерген, президентті өзінің жүрген жолын, Яссауидің жолының жобасымен бірдей екендігін түсіндіре білген азамат. Болмаса елбасы ол өте көп нәрсені біледі. Дүниені таңғалдырған елбасыны біздің Досай таңғалдырған. 15 кітап пен 200-ден астам ғылыми мақалалардың авторы Досай Кенжетайдың осы шарада бірқатар кітаптарының тұсауы да кесіліп, оқушылар Яссауи хикметтерін жатқа айтты. Әбдірахман Қыдырбек, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.